Сау саламатсыздар ма, қымбаттыларым? Негізі сенбі берекеге, бірлікке шақырады дейді, иә, үлкендер. Енді таңда жазылған өлеңімді оқып берейін. Әдемі күйді кешерсің, сөз құдірет тағдырда. Есебін біліп жаратсаң, жақсылық келер әрқашан. Әрбір сөзің өлшеулі, сөз құдірет өмірде. Байқап сөйле, әрине. Жақсы сөзбен жалықпас, басқа қонса бақыт құс, бағың да болар беселі. Жақсы сөзің өмірге күш қуат та береді. Ақ тілек айт ақ таңда, әлемге де, еліңе. Бейбітшілік еліңде мәңгі болар, әрине. Мәңгі жарым ырыс жақсы сөз, көп тілегі көл болар. Тәңір берер тілеуін мәңгілік қазақ жеріне. Сау саламатта болыңыздар. Күндеріңіз әдемі, жолдарыңыз әрқашанда ашық болсын. Дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға амандық тіледім. Бейбіт елде, бейбіт жерде мәңгілік қазақ елі өмір сүріп, ұрпақтарымен мақтанып, әрқашанда жолы ашық халықтың бірі болайық.